армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Қарағанды облысына премьер-министрдің орынбасары Асқар Жұмағалиев пен денсаулық сақтау вице-министрі Ләззат Ақтаева келді. Бұл жолғы жұмыс сапарының мақсаты аймақтағы цифрлы жүйеге көшу жұмысын бағдарлау. Енді өнім өндірушілер мен саудагерлер тауар бағасын негізсіз көтерсе жауапқа тартылады. Ал аймағымыздағы күздің басында көмір жетіспеушілігінен туындаған шоға байланысты іс қозғалды. Қаламызда Кикок акционерлік қоғамы қызметкерлері арасындағы спартакиада жалауын көтерді. Энергетиктердің бәсекесі жайында толығырақ бүгінгі топтамамызда. Қарағанды облысына премьер-министрдің орынбасары Асқар Жұмағалиев пен денсаулық сақтау вице-министрі Ләззат Ақтаева келді. Елордалық қонақтар жұмыс сапары аясында бірқатар медицина нысандарын аралады. Бұдан кейін Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде IT саласының мамандарымен кездесіп, аймағымызда бірқатар салаларды цифрлы жүйеге көшіру бойынша мәселелерді талқылады. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясына 2018 жылы қағазсыз денсаулық сақтау жүйесі жобасы пилоттық режимде іске қосылады. Бүгінде аймағымыздың кейбір денсаулық сақтау мекемелерінде бұл жаңашылдық қолданысқа енгізілген. Вице-министр Ләззат Ақтаеваның жұмыс сапары қалалық медицина нысандарын аралаумен басталды. Алдымен облыстық кардиохирургия орталығының жұмысымен танысты. Мекеме ең озық емдеу құралдармен жабдықталған. Жалпы Қарағанды облысында цифрлық технология денсаулық сақтау салалы қарқынды түрде жүзеге асуда. Сондай-ақ вице-министр Ләззат Ақтаева жедел жәрдем станциясын қызметінде көріп қайтты. Дальнейшем осуществляется транспортировка стационар, либо при категории 4 категории срочности идет переадресация в поликлинику. Қазіргі уақытта емханаларға келушілердің үштен бірі дәргерлерге қабылдау үшін сандық жазба қызметтерін пайдаланады. Жыл сайын 700 мыңға жуық адам жүктелетін цифрлық жүйе құрылды. Нәтижесінде профилактикалық тексерулердің тиімділігі 20%-дан 75%-ға дейін өскен. Бұдан басқа құжаттарды толтыру процесін автоматтандыру жұмысы қосылған. Жылдың соңына дейін толықты электрондық карталарға көшу жоспарлануда. То есть это наш поле, штрих-код на наш сайт. Бұдан кейін елордалық қонақтар Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін жұмыстармен де танысты. Онда мектеп оқушылары мен колледж студенттері жасаған робототехника көрмесі ұйымдастырылған және инновациялық технологиялардың үздік жобалары ұсынылды. Сонымен қатар цифрлы технология бұдан бөлек білім беру саласында да қолданыста. Биыл оны жетілдіру мақсатында Қазақстан мектептерінде электронды күнделік қолданысқа енгізілмек. Алдағы уақытта педагогтарды атқарған жұмыстарының есебімен жоспарларын қағаз күйінде емес электронды үлгіде тапсыралады. Облысымызда ағымдағы оқу жылынан бастап 230 мектеп электронды журналға көшіп, ата-аналарға арналған мобильді қосымша жасалған. Сондай-ақ премьер-министр Асқар Жұмағалиев аталмыш бағдарлама тек қала мектеп терінде ғана емес, шалғайдағы елді мекендерде де қолданылса екен дейді. Мұғалімдердің жетіспеуі қазіргі уақытта үлкен мәселе. Бұл жоба сондай-ақ онлайн сабақтар өткізуге негізделген. Мысалы, Қарағандының ұстаздары онлайн сабақ жүргізсе, Шахан елді мекенінің оқушылары оларды тыңдап, сол арқылы сұрақтарға жауап бере алады. Жиналыс барысында сондай-ақ аймағымыздың әлеуметтік картасы таныстырылды. Енді қоғамдық көліктер электрондық төлем жүйесіне көшетін болады. Картасы бар атана заявление жазып, сондай оқушы картасын шығарады. Ол оқушы да сол картаменен мектепке өтетін терминалдардан өтеді, сосын автобусқа төлегені. И атана өзі сол жаңа мобильный приложениеде баласы қай жерде, қай автобусқа отырды, қанша төленді, оны да көріп отыра алатын болады. Карта мүлдем тегін болады, шығару да тегін, комиссиялар ешқандай салынбайды, банкоматтардан ақша алу да, ол да бәрі тегін болады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев елімізді үшінші жаңғыруға бастаған жолдауында цифрлы индустрияны дамыту басқа салаларға да серпін беретін айтқан болатын. Қазірдің өзінде сандық технологиялардың қарыштап дамуы әр саланың өркендеуіне, адамзат баласына қызмет етуіне үлес қосуда. Айжарқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Енді өнім өндірушілер мен саудагерлер тауар бағасын негізсіз көтерсе жауапқа тартылады. Ал аймағымызда күздің басындағы көмір жетіспеушілігінен туындаған шуға байланысты іс қозғалды. Осы және басқа да мәселелер бойынша облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаментінің басшысы аймақтық коммуникациялар қызмет алаңында ұйымдастырылған брифингте журналистердің сұрақтарына жауап берді. Сауда орындарында тауарларды ақаумен сату, ақаулы тауарларды қайтармау және мерзімі өтіп кеткен заттар сатылып, тұтынушылар құқығын қорғау заңы өрескел бұзылып жатады. Ондай келеңсіздіктер тұтынушылар мен сауда жасаушылардың немқұрайлығы және өз құқықтарын білмеуінен туындайды. Өткен жолы Қарағандыда көмірдің жетіспеушілігі және шектен тыс қымбаттауына байланысты мәселелер туындаған. Бүгінде құзырлы органдар тергеу жүргізіп, ол жағдайды анықтау үстінде. Көмір тасымалдаушыны көтерме бөлшектерін тасымалдайтын бірқатар тұлғаларға қатысты, сұлтан тұлғаларға қатысты тергеу амалдары басталды, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Осы тергеу амалдарының қорытындысы бойынша біз анықтаймыз, ол осы аталған жаңаға бір төрт субъектіге қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Тұтынушылар құқығын қорғау заң аясында көрсетілгенде медициналық бұйымдар, дәрілік, препараттар, өсімдіктер мен жануарлар тағы басқа қайта өткізетін тауарлар қатарына жатпайды. Тұтынушылар сатып алған тауарының азық-түліктен өзгесін 14 күннің ішінде тиісті талаптарға сәйкес келмесе, қайта өткізуге немесе тауар құнын өндіріп алуға құқылы. Бүгінде осындай олқылықтарды жою үшін өнім өндірушілер мен сауда жасаушылармен семинарлар, түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Біздің осы департаментпен күнделікті түрде жаңа жұмыс уақытысында жаңа жедел желі қызметі жүзеге асып отыр. Онда жаңа 42-52-11 телефонына тұрғындар хабарласа, өзінің тұтынушылар құқығын бұзылғаны жөнінде ақпараттарды бере алады. Тұтынушылар құқығын қорғау заңдары министрлікте қаралып, жыл соңына дейін бекітілмек. Онда әр мекеменің өзінің атқаратын міндеттері белгіленіп, мамандардың ұсынысына орай түрлі өзгерістер енгізілмек. Гүлнұр Жакен, Жанабек Нарв, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңа дизайнды 500 теңгелік банкнот айналымға шықты. Бұл Қазақ елі сериясы бойынша қолданысқа енгізілген 6-шы купюра. Қағаз ақшаның үлгісі бұрын шыққан жоғарғы номиналды ақшалардың қорғаныс элементтеріне сәйкес жасалған. Банкнотаның бет жағында Қазақ елі монументі мен көгершіндер, сырт жағында Каспий теңізі бейнеленген. Жалпы ақшаның түсі мен реңі өзгерген жоқ. Жаңа банкнотаның дизайны 2015 жылы жасалғандықтан жазулар кириллица әрпімен берілген. Айта кетейік, қазір қолданыстағы 500 теңгелік ақша 2020 жылдың 10 маусымына дейін айналымда жүреді. 2006 жылғы және 2017 жылғы үлгідегі 500 теңге банкноталар қатар айналымда жүреді. Және де барлық төлемдерде қабылдануы қажет. Облыстық жоғары мейіргерлік колледжінің 80 жылдан астам тарихы бар. Медицина колледжі жылда бірінші курс студенттерін қабылдағаннан кейін осынау білімгерлерге арнап арнайы кеш ұйымдастырады. Ондағы мақсат жастардың білімге құштарлығын арттыру, жаңа ортаға бейімдеу. Биыл оқу орнына 270 студент қабылданды. 1935 жылы медицина колледжі 2 жылдық мектеп болып ашылады. Онда орта медицина қызметкерлерін дайындаған. Оқу орны 1945 жылы медицина училищесі, 1996 жылы колледж статусын еленді. Биылдан бастап облыс әкімі Ерлан Қошановтың қаулысымен облыстық мейіргерлер колледжі болып аталды. Осынау білім мекемесінен 30 мыңнан астам орта медицина маманы шыққан. Бұл оқу орны балалардың былайша айтқанда көңіл күйін көтеруіміз керек. Олар сезіну керек студент екенін. Сондықтан біз әдейі осы жылда үлкен сарайды алып, біздің былайша айтқанда мемлекет жастардан ештеңе аямайды. Міне соның бір көрінісі айғағы. Үлкен мереке. Бүгін біз бірнеше мың дайындалып отырмыз, бүкіл ата-аналарды шақырып отырмыз. Осындай бір тұсаукесер. Бұрынғы медицина колледжі облыстық мейіргерлік колледж атауын өткен тамыз айында ғана алған. Бұл колледж мейірбекелер мен мейіргерлерге жоғары білім береді. Яғни түлектердің дипломдарына жоғары санатты деп жазылмақ. Егерде басқа дәрігерлік мамандықта оқитын болса ғана, білімін көтеруге жоғары оқу орнына түсуге болады. Колледжде 5 мамандық бойынша оқытылады. 2017 жылы бірінші курсқа түскен 200-ден астам студенттің 125-і грант иеленген. Сондай білімгерлердің бірі Гүлбану Мамалинова да бірінші курста оқиды.
Мен бұл колледжға түскеніме мақтанамын және ризамын. Себебі бұл жерде үлкен деңгейде білім береді. Сонымен қатар менің мамандығым таңдап отырған өте жаңағы жауапкершілікті талап етеді. Сол себепті осындай жауапкершілігі мол тәжірибелі маман иелерін шығарып отқан колледжға рахметімді айтамын. Биыл Қазақстан бойынша жоғары деңгейге 7 колледж ғана енген. Облыстық мейіргерлік колледжі де сол оқу орындарының қатарында. Енді аталмыш оқу орны заманауи технология мен жаңа бағдарлама бойынша оқыту үстінде. Гүлнұр Жакен, Жанабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін шаһарымызда елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын насихаттау мақсатында кезекті іс-шара өтті. Туған жер бағдарламасы аясында ұйымдастырылған концерттік бағдарлама «Рухани жаңғыру сүйемін сені туған жер» деп аталады. Шара барысында нөмірі 92-ші гимназияның оқушылары өлең мәнерлеп оқып, тамылжыта ән шырқады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың мақаласын қолдау мақсатында рухани жаңғыру «Сүйем сені туған жер» концерттік бағдарламасы алғаш рет өткізіліп отырған жоқ. Номер 92-ші гимназияның кітапханасының меңгерушісі Үмітжан Макатованың айтуынша, мұндай шаралар жас ұрпақты отанын, елін, жерін сүйуге және қастерлеуге үйретеді. Салтанатты шараны ұйымдастыруға мектептің белсенді оқушылары атсалысқан. Оқушылар өздері дайындап, өздері өлеңдерін, сценарийлерін өздері құрып, осы кітапханада өтіп жатқан көптеген шараларға өздері қатысады. Сол шараның барлығын осы бес кітапхананың белсенді оқушылары өздері атаулы даталарға байланысты осылай өткізеді. Концерттік бағдарлама барысында номер 92-ші гимназияның оқушылары патриоттық әндер шырқап, танымал ақындардың өлеңдерін оқыды. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Бүгін Киок акционерлік қоғамы қызметкерлері арасындағы Спартакиаданың салтанатты ашылуы өтті. 12 команда жиналған энергетиктер сайысы 2 күнге жалғаспақ. Спорттық бәсекенің ашылу салтанатына Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров қатысты. Кигок акционерлік қоғамы Қазақстандағы электр желісін басқаратын ірі компаниялардың бірі. Компанияның 20 жылдық мерейтойына орай жастар спорт кешенінде бәсеке ұйымдастырылды. Дәстүрлі түрде жыл сайын өткізілетін спартакиада биыл жоғарғы деңгейде өтті. Дүбірлі додаға еліміздің барлық аймақтарынан келген 12 команда қатысты. Айта кету керек, спартакиаданың өтетін орны жыл сайын ауысып отырады. Осы спартакиадаға бізде 12 команда, әр командада 25 адамнан, 25 адамнан, 300 адамнан аса адам қатысып атыр. Компаниямыздың 20 жылдығына орай бүкіл компанияның қызметкерлері қатысып өтіп атыр. Осы спартакиада болады деген естігенімізде бүкіл қатысушылар шын көңілден, қуанышпен көптен бері көрмей қалып бір-бірін осы екі күн болды, осы Қарағанды қаласында кездесіп жатыр. Спартакиаданың салтанатты ашылуына келген Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров спорт мерекесіне қатысушыларға сәттілік тіледі. Шаһар басшысы өз сөзінде аймағымыздың тұрғындары салауатты өмір салтын ұстанатынын және дене шынықтыруға жақын екенін атап өтті. Уверен, что в ходе этой спартакиады мы услышим новые имена, а нынешние соревнования, которые станут одним из главных событий спортивного года в нашем городе, придадут дополнительный импульс развитию физической культуры. Компания басшылығының сөзіне сүйенсек, аталмыш сайыс филиалдар арасындағы байланысты дамыту мен қызметкерлердің корпоративтік рухын нығайту мақсатында ұйымдастырылды. Мекеме жұмыскерлері үнемі спортпен шұғылданады. 2016 жылы Самұрық Қазына компаниялар тобының қызметкерлері арасындағы 4-ші спартакиадада Кигок құрама командасы волейболдан 1-ші, үстел теннисінен 2-ші, шахмат сайысынан 3-ші орынды иеленді. Қамтамасыз ету қызметінің орталық филиалының қызметкері Шоқан Мұхтаров аталмыш сайысқа 2 ай дайындалғанын айтты. Команда Карагандинской области. Біздің команда бірінші орын алатынына сенімдімін. Осы спартакиадағы тренермен бірге 2 ай дайындалдық. Команданың әрбір мүшесі асқан жауапкершілікпен тынбай еңбек етті. 2 ай бойы атқарған жұмыстарымыздың жемісін көреміз деген ойдамын.
Сайысқа қатысушылар шағын футбол, волейбол, үстел теннисі, армрестлинг және шахматтан жеңімпаз атағы үшін бақ сынасты. Аталмыш спартакиаданың жеңімпаз командалары 25 қараша күні жабылу салтанатында белгілі болады. Алдағы уақытта үздік спортшылар мен командалар Самрұқ Қазына акционерлік қоғамының портфольдік компаниялар арасындағы спартакиадаларда кигоктың намысын қорғамақ. Мирамгүл Салқынбаева, Жарқын Сексен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Сарыарқа хоккей клубы сырт айдындардағы ойындар сериясынан қатарынан 4-1 жеңіспен оралды. 23 қараша күні Нижний Тагил қаласында жергілікті спутникпен күш сынасқан қарағандылық ұжым 0-3 есебімен жеңіске жетті. Сырт айдындардағы ойындардан ұпай жинаған жерлестеріміз жоғарғы хоккей лигасының турнирлік кестесінде 4-ші орынға көтерілді. Сарылар мен қызғылт сарылардың тартысы Сарыарқаның пайдасына шешілді. Жерлестеріміздің сырт айдындағы ойындар сериясының соңғы кездесуін осылай деп суреттесе болады. Алғашқы ойын кезеңінде есеп ашылмады, ал екінші 20 минуттықта қарағандылық Сергей Тополь дубль автор атанды. Бүгінде Сарыарқаның жейдесін киген спутниктің бұрынғы ойыншысы бар жоғы 3 минуттың ішінде бұрынғы командаластарын 2 мәрте қапыда қалдырды. Аса ерекше дайындалдым. Шайба соғу керектігін түсіндім. Осыған дейін жолым болмай келді. Командаластарым жарады. Бас жаттықтырушы ауысқанымен жігіттердің жоспары өзгермеді. Командада бәрі жақсы, көңіл-күй жоғары. Үшінші ойын бөлігінде Станислав Альшевский Нижний Тагил ойыншыларының қақпасына үшінші шайбаны тоғытты. Ойын соңында кездесу барысына баға берген Дмитрий Крамаренко бұл жеңіс команда ойыншыларының жүйелі жұмысының нәтижесі екендігін айтты. Қарсыласын ойынын сараптай отырып, олар қорғанысқа жатып алып, біздің қателігімізді күтетінін түсіндік. Сол себепті де қателікке жол бермеуге тырысып бақтық, шыдадық. Шайба соғатын өз сәтімізді күттік. Қақпасын құрғақ сақтап қалған Сашка Барадуля жарады. Бүгін Серега Тополдың күні болды. Барлық жігіттерге алғыс айтамын. Бізде 4-ші емес, 7-ші кездесу. Бұл ойын өз айдынымызда өткендіктен жақсы нәтиже көрсеткіміз келді, бірақ жігер жетпеді. 3 өрескел қателік жіберіп, өз қақпамызға 3 шайба соқтыртып алдық. Серия аяқталды, және біз жағымды өзгеріс жасай алмадық. Осылайша Сарыарқа сырт айдындардағы ойындар сериясынан 12 ұпай еншілеп қайтты. Бұл қарағандылық командаға турнирлік кестедегі 7-ші орыннан 4-ші сатыға дейін көтерілуге мүмкіндік берді. Енді 27-ші қараша күні жерлестеріміз өз айдындарында өнер көрсетеді. Бұл жолы арқалық ұжым Учалы қаласының Горняк клубымен күш сынасатын болады. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. Кеншілер шаһарында ауыл шаруашылық жәрмеңке жұмысы қайта жанданады. 25 қараша, яғни ертен, Сарыарқа азық-түлік сауда үйінде өтеді. Жәрмеңке барысында Қарағанды облысының ауыл шаруашылық өнімдері нарықтағы құнынан бірнеше пайыз төмен бағамен сатылады. Арнайы белгіленген орын құрылысшылар даңғылы 35-2. Айта кетейік, ауыл шаруашылық жәрмеңкесі 90 айында да жалғасын табатын болады. Ардақты қайнапта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңізге редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрескенше.